Жақының сені құлатуға тырысса, демек, сен оған биіктеп бара жатқаныңды сездірдің. Қызғаныш от секілді, ол алдымен иесін өртейді. Көре алмаушылық жетістікке қол жеткізе алмаған адамның ішкі дауысы. Басқаны қызғанғанша, өзіңді дамытуға күш сал. Көре алмаушылықтың тамыры тереңде, бірақ оның жемісі ащы. Қызғанышпен уланған жүрек бақытқа жете алмайды. Басқаның жарығын көре алмайтын адам өз шамын жаға алмайды. Көре алмаушылық сенің күшіңе берілген үнсіз мойындау. Қызғаныш бос уақыттың белгісі. Өз ісімен айналысқан адам қызғануға уақыты жоқ. Біреудің жетістігін қызғанған сайын өзіңнің жолыңнан алыстайсың. Көре алмау өз кемшілігіңді өзгеден көру. Қызғаныш көлеңке сияқты. Оны байқасаң, өз жарығыңды жоғалтасың. Көре алмаушылықты жеңудің жолы өзіңді жетілдіру. Қызғаныш бақталастық емес, өз-өзіңе деген сенімнің жетіспеушілігі. Көре алмаушылықты жүрегіңнен өшіру рухани өсуіңнің белгісі. Қызғаныштан арылсаң, бақытқа есік ашасың. Көре алмаушылық сені алға емес, артқа тартады. Қызғаныш басқаның жарығын өшіру арқылы өзіңе жарық әкелем деген қателік. Көре алмаушылықтан арылған адам өз өмірінің иесі болады. Сені сүріндірмек болғандардан өзіңді биік ұста. Сол кезде олардың әрекеті өзіне қайтады. Адамның ең үлкен қаруы сабыр мен ақыл. Жақының аяқтан шалғанда осы екеуін серік ет. Кемшілігіңді көрсетер болса, оған ашуланба. Жақсылығыңды дәлелдеп жауап бер. Сені төмендетуге тырысқан адамның биіктікке көтерілуі екі талай. Жақыныңның қызғанышы сенің жетістігіңнің белгісі. Демек, сен дұрыс жолдасың. Сені сүріндіруді көздегенге өшпенділік емес сабыр көрсет. Оның өзі сені мықты қылады. Өзіңді басқалардың көзқарасымен емес, өз жүрегіңмен бағала. Аяқтан шалуды көздегендерге ренжіме. Олар саған жаңа күш беруге тырысуда. Сені көре алмағандар сенің жарығыңнан қорқады, ал сен жарқырай бер. Өзіңе тасталған тасты жинатып, жеңісіңнің ірге тасына айналдыр. Аяқтан шалу әлсіз адамның қаруы, ал сенің қаруың сабыр мен даналық. Өмірде сені құлатқысы келетіндер көп болады, бірақ сен қайта тұрып биікке ұмтылуды үйрен. Саған жамандық ойлаған адамдарға жамандық қайтарма. Жақыныңның аяғынан шалуын кешіре біл. Бұл сенің жан дүниеңнің күші. Төменге тартқан адамдар саған тек биікке шығудың қажет екендігін түсіндіреді. Сынаққа түскенде сабыр жеңістің кілті екенін ұмытпа. Көре алмаушылық өзіңнің әлсіздігіңді өзгеге мойындау. Әділетсіздікпен кездескенде жүрегіңе мұң емес мейірім сыйла. Бұл саған жеңіс әкеледі. Біреудің қателігіне жауап беру сенің өз қадіріңді жоғалту емес, биіктеуің. Өз жарығыңды өшірме. Басқалардың көлеңкесі саған кедергі бола алмайды. Сені сүріндіргендерге ашуланба. Қайта сол сүрінуден сабақ алып, биікке өрле. Дұрыс жолдың қиындығы оның шынайылығында. Адасқан адамды жазғырма. Дұрыс жолға түсуге үлгі бола біл. Дұрыс жол
азғырулардан аулақ болудың белгісі. Шындықпен жүрген адамның жолы әрдайым жарық. Дұрыс жолдың бағасы адалдық пен сабыр. Дұрыс жолды таңдау өзіңе деген құрметтің белгісі. Адасқан кезде ақылға жүгін. Дұрыс жолды табу жүректің ісі. Дұрыс жол қысқа жол емес, бірақ ең сенімді жол. Дұрыс жолда болу өз-өзіңе адал болу. Жалғандыққа ерген көптің артынан емес, дұрыс жолға ұмтылған аздың қасынан табыл. Дұрыс жол өз қадіріңді сақтау жолы. Басқалардың сөзіне емес, ар ұятыңның үніне құлақ ас. Дұрыс жолды таңдау ерлік, оны сақтау сабыр. Дұрыс жолмен жүрсең, қиындықтар сенің ұстазың болады. Дұрыс жолда болу мақсатқа жетудің ең шынайы әдісі. Әрбір қадамыңды ойланып бас. Дұрыс жол қателіктерді кешірмейді. Дұрыс жол ұзақ сапар, бірақ нәтижесі мәңгілік. Дұрыс жолдан тайма, өйткені ол сенің ар намысыңды сақтайды. Қиын күндердің артында үміт сәулесі әрқашан жарқырайды. Қиындықтар уақытша, ал олардың артындағы жеңіс мәңгілік. Қиын күндердің артында қайрат пен сабырдың жемісі бар. Әрбір қиын күн сенің болашағыңды күшейтетін ұстаз. Қараңғы түннен кейін таң атады, қиындықтан кейін жеңілдік келеді. Қиын күндер жүректі жаралайды, бірақ ертеңгі күнге үміт сыйлайды. Қиындықтың артында тұрған бақыт сенің сабырлығыңа берілген сый. Қиын күндердің артында саған арналған жарық жол күтіп тұр. Қиындық өткен сайын сенің ішкі күшің арта түседі. Қиын күндер сынақ, ал олардың артындағы жеңіс марапат. Тұманнан кейін күн жарқырайды, қиындықтан кейін өмір гүлденеді. Қиын күндердің артында тек мықтыларға арналған сыйлар жасырылған. Қиындықтарды жеңген кезде ғана өмірдің шынайы дәмін сезінесің. Әрбір қиындық жаңа белестің баспалдағы. Басқалардың сөзіне құлақ аспа, тек еңсеңді биік ұста. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз, және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.